Бүгін 12 октябрьді Салауат қалаһының 25-ші Башқұрт гимназиясында Башқұртстанның халық шағыры Бүйік Мұстай Кәрімдің тууына 100 жыл айқанлы зор әдәби музыкаль сара өткәрелә. Бұл үйкмәтлі сараны бидәп, үфінен талантлы, абыройлы язушыларыбыз Сансұлпан апай Ғарипова, Ахмәр ағай Утабай һәм Салауат ағай Абудәріп қунаққа келді. Олар бұл байрамға тағы ла ям, ғам өттәнділәр. Оқушыларыбыз Мұстай Кәрімнің шиғырдарын хөйләп, оның әсәренә инсценировка қойып, шағырыбыздың шиғырдарына язылған ердары башқардылар. Бұл матур әдәби музыкаль сарадан һуң келген қонақтарыбыз, гимназиябыз оқушылары менен бик мауқтыргыз, тәкъдимле әңгәме оештырып, якты тәсіраттар гына қалдырдылар. Язушы булырга һәм бәләкәйдән хыялландым. Мин бәләкәй сагымдан Мұстай Кәрімдің, Зәйнәп Бейішеваның, Янабай Хамматовтың әсәрләрен оқып, Нұғыман Мусиндің романдарын оқып, үземнең күңелемә һеңгән инде шул әйбәт. Һәрбер кеше бәләкәй сагында кемдер булырга хыяллана бит инде. Ул үзенә үзе килеп чыкты. Тормыш юлы ул шундый нәмә әйбәт. Кеше әгәр дә матурлыкка ынтылһа, матурлыкты күрергә теләһә, азактан үзенә йыйган матурлыкты шул Мұстай Кәрімдәрдән, Зәйнәп Бейшевадан матурлыкты шуны башкаларга да таратқыга килә башлай. Һәм ул язарга тотына. Мин дә шулай булды. Китап оқып жатайын, тәсейінде жоба бар екен. Ана ешмен ауыл деп айта беріңіз. Мен де мәселен мына кітап оқуға қарап кеттім. Ярай ярай болды дейді. Кітап оқыған кеше қол болмай ау дейді. Оқы дейді. Біздің гимназия оқушыларыға бірендей тілектеріңіз бар ма? Әлбәттә, оқушылар менен сырашуым бик кубанычтуу болду. Уларга уңуштар, юлдашлыгын окууларында ар вакыт жогорулуктарга илгешсиндер. Бәхетле, иң мөһиме бәхет телейм. Кем ул һезнең өчен Мұстай Кәрім? Мұстай Кәрім менің ул Язушы буларак, ул минем остазым, кумирим. Язушыларның башлап язган язушыларның кумири була бит. Мен башлап язган вакытта, яза башлаган вакытта Мұстай Кәрім минем аллам, Сыңғыт Айтматов муллам дидим. Минем ике кумирим булды.